Еліміздегі барлық мектепте өзін өзі тану, махаббат пен шығармашылық педагогика сатты 10 күндік дәрістер басталды. Ал осы сабақты өзгеше өткізудің тәсілін алматылық педагогтар іске асыруда. Мәселен, олар өнерлі оқушылардың қолынан шыққан дүниелерді көрмеге қойып, спорттық жарыстар мен концерттік бағдарламаларды өткізіп жатыр. Шәкірттер мейірімділік пен адамгершілік, ата-ананы қадірлеу және өзге де тәрбиелік маңызы бар тақырыптарда шығарма жазып, өлеңдер оқып, өздері бақ сынауға кірісті. Мұғалімдердің сөзінше, мұндай тағылымды шара өскелең ұрпаққа өнегелі өсиет айтып, рухани адамгершілік қабілеттерін арттыру үшін қажет. Көбінесе ол мейірімділік, жүректегі жылылық, енді адамдардың бойында мейірімділікті оятуға қатысты. Түрлі іс-шаралар өткізіліп жатыр. Егер де жүрегімізде жылылық нұрын ұялатып, жан-жағымызға шуақ шашып жүретін болсақ, өміріміз қуанышқа толы болады.